Бас мүфти Абай облысына сапар аясында Аягөз ауданына барды. Онда Наурызбай Қажы Тағанұлы бастаған делегацияны аудан әкімі Қанат Серікханұлы жетекшілік еткен жұртшылық зор құрметпен қарсы алды. Аталған елді мекенде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы дін мен дәстүр тағылымы атты кездесуге қатысты. Жиынға аудан әкімі, ақсақалдар, студенттер келді. Бас мүфти сөзінде сонау 2000-ші жылдар Аягөз өңірінде имамдық қызмет еткенін, сол кездерді сағынышпен еске алатынын атап өтті. Сондай-ақ сол уақытта көмектескен, мешіт салуға атсалысқан, қолдаған Аягөз бұқарасының ауыз біршілігіне ризашылығын білдіріп алғыс айтты. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шындығында қазақ халқының имандылығына, оның рухани кемелденуіне өзіндік үлкен үлесін қосып келе жатқан үлкен қара шаңырақ. Біздің мемлекет басшысы да қадірлі Қасым-Жомарт Кемелұлы 30 жылдық республикалық имамдар форумында айтқан сөзінде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қазақ еліне, оның ынтымақ бірлігіне орасан зор үлес қосты деді. Аллаға шүкір. Осыны біз қазір жалғастырып келе жатырмыз. Қолымыздан келгенше елдің адал болуына, әділ болуына уағыз насихаттар жүргізіп, барынша тырысып келеріміз. Біреуі артық болады кейде, бір кемдік болып жатады дегенмен Аллаға шүкір жұмыстар жасалып жатыр. Қазіргі таңдағы осы Аягөзде салынған мешіт сияқты Аллаға шүкір мешіттер өте көп. Кеше ғана біз Абай облысының орталығы Семей қаласында Абай Құнанбайұлы мешітінің жанынан үлкен студенттер үйін аштық. 100 бала жатып тегін оқитын. Мінекі Асқар имам соны ұйымдастырып, облыс әкімі қолдады, халық қолдады, кәсіпкерлер қолдады. Оқу жылдың қарсаңында сонда үлкен әлеуметтік нысанды ашуға да себепші болдық. Содан соң Наурызбай Қажы Тағанұлы аудан мешітіне ат басын бұрды. Алла үйінің жанынан салынып жатқан діни сауат ашу орталығының құрылыс барысы жоба жоспарларына куә болды. Аягөздің имамы Алмас Айткарымұлы делегацияға бас мүфти бұрышын таныстырып, қонақтар тарихи фото көрмені тамашалады. Наурызбай Қажы Тағанұлы жұма намазына қатысып, жамағатқа насихат айтты. Атым шығаратын қарилар алғашқы рет келді осы Аягөз жеріне мешітке тәуелсіздіктен кейінгі. Сөйтіп Құран хатым сол бұрынғы ескі мешітте басталып оқылды. Сонда қарыларымыз дұға етіп, Алла Тағала келесі жыл жаңа мешітте оқуды нәсіп ет деп сұрадық Алладан. 2003 жылы осы мешіт әлі сырты бітпеген, ішінде хатым оқыдық. Мінекі бірліктің жемісі қалай. Сонымен қатар Абай облысындағы Абай ауданында бабалар рухына 100 Құран хатым дұғасы жасалды. Игі іс-шараға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Наурызбай Қажы Тағанұлы қатысты. Яғни ол Аягөзде жұма намазын оқыған соң Жидебайға барды. Онда Абай мен Шәкәрім, Шәкәрімнің ұлы Ахаттың қабіріне зиярат жасап, 100 Құран хатым дұғасын бағыштады. Кейін Құнанбай әулетінің атақонысы болған Ақшоқыға ат басын бұрып, Құнанбай Қажы әулеті жатқан Ақшоқы қорымын зиярат етті. Зияраттан соң бабалар рухына 100 хатым шарасы өтіп, бас мүфти дұғасын жасады. Құран хатым дұғасынан кейін Құнанбай Өскенбайұлының 220 жылдығына орай салынған мұражай кешенін аралап көрді. Құран аяттарынан болған сауапты, бабаларымыздың рухына бағышталған 100 хатымы Құраннан болған сауапты арнайы Өскенбайұлы Құнанбай Қажы бабамыздың рухына және осында жатқан барша оқысының жақындарына, осында қорымда жатқан барша біздің атауы аруағына, момын мұсылмандардың рухына бағыштаймыз. Алла Тағала баршасының рухын шат, жатқан жерін жәннәт ет. Оқылған қасиетті хатым Құранның сауабын марқұмдардың рухына жетуді Алла Тағала өзің нәсіп ете көр. Бұдан кейін делегация қайтадан Семей қаласына келді. Онда 1842 және 1908 жылдарда салынған тарихи мешіттерге барып аралады. Облыс имамы Асқар Мұқанов Алла үйлерінің тыныс-тіршілігімен таныстырды. Сонымен қатар Наурызбай Қажы Тағанұлы заңғар жазушы Мұхтар Әуезовтің 100 жылдығы қарсаңында ашылған Алаш арыстары Мұхтар Әуезов мұражайын аралап көрді. 19 ғасырда салынған бұл үйде кезінде Абай Құнанбайұлы, Мұхтар Әуезов, Шәкәрім, одан бөлек Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы да отбасымен біршама уақыт тұрған екен.
музей қызметкері қонақтарға тарихи кезеңдерді баяндады. Айта кетейік, көне ғимарат 1944 жылы Абайдың әдеби мемориалдық үйі болып ашылған. 1995 жылы Абайдың Семейдегі бас музей ашылғанша келушілерге қызмет еткен. Екі қабатты тарихи нысан жәдігерлері негізінен алаш арыстарының өмірінен сыр шертеді.